Астаналық газеттер оқырманды қуантарлық жаңалық. Жергілікті кәсіпкерлер қаладағы жағдай нашар отбасылары мен зейнеткерлерді елордалық Астана Ақшамы газетіне бір жылға тегін жаздырып берді. Орта толсын оқырман науқан аясында 300 астаналық осындай мүмкіндікке ие болды. Олар келесі жылға дейін бұл газетті тегін алып тұрады. Басылым ұжымы тұрақты оқырмандарының басын қосты. Мақаласы жиі жарық көрген студент авторларға арнайы шәкіртақы тағайындалды. Газет басшылығының айтуынша, бұл бүгінгі буынның газет оқуға, мақала жазуға деген ынтасын арттырады. Ал оқырмандарды тегін жаздырып, демеушілік танытқан атымтай жомарттардың бұл игі ісі. Астана Ақшамы біздің Астана әкімшілігінің бірден бір қазақ тілді қоғамдық газеті, сондықтан мен ойлаймын, Астанадағы кәсіпкерлердің бәрі бұны қолдаса екен деп. Елорданың қалай өмір сүріп отқаны біздер сияқты қарттарға өте тамаша жеткізіп отырады. Мысалы, Асхат Райкүл айтады бір мақаласында, Астана Ақшамы елдің халықпен газеттің көпірі, алтын көпірі дейді. Астана Ақшамы өмірді осы Астананың, ел ордасының айнасы дейді.